Шымкентте ізгі қоғам бағыты ислам және дәстүр құндылығы аясында азан айтудан жарыс өтті. Аталған сайыс имам Әмре Әл-Айдар қажы Төлежан ұлын еске алуға арналған. Ұйымдастырушылардың айтуынша аталмыш жарыстың мақсаты Құран мәдениеті мен тағылымын кеңге жайып, қарилардың көбеюіне сеп болу, сондай-ақ адамдарды Құранға жақындатып, жұртшылықты Құран кәрімге қызықтыру болмақ. Бәсекенің маңыз айқын, осындай формат арқылы мешіт жамағатын көбейту, олардың жүрегіне иман нұрын ұялату. Сондықтан болар түрлі сайыстардан өзгеше. Жамағат бір-бірінен білмегенін үйреніп, білгенін үйретті. Әсіресе бұндай жарысқа алғаш қатысып, діни сауатын шыңдап жатқан өрендер үшін пайдалы болары анық дейді қаланың бас имамы. Шара барысында көптеген қатысушылардың дайындығы жоғары деңгейде екені көрінді. Әлбетте, діни тұрақтылық пен береке бірлікті насихаттайтын бұл шарада Құран аяттарын жаттаған, сонымен бірге азан шақырудың әдемі үлгісін көрсеткен шәкірттердің де көп болғаны мешіт имамдарының жұмыс нәтижесінің жоғары екендігін дәлелдеді. Әл-Айдар ағамызды өте жақсы танитынмын. Біз енді мен келесі жаңа айтып өтті ғой, келесіде қызмет еткен деп. Ол кезде енді танымасақ та, бірақ өте көп еститінбіз. Одан кейін осы Шымкент қаласында медресеге келіп түскеннен кейін міне Әл-Айдар ағамыздың ұлы Асқар бауырымызбен бірге оқыдық. Сол студенттік кезде Жамбылға міне ағамыздың үйіне баратынбыз. Қазақта айтады ғой, аш кезінде жеген құйқаның дәмі ауыздан кетпейді деген. Сол айтпақшы, сол уақыттарда өте қиын уақыт болатын, ол 97-96 жылдар. Сол кезде сондай қиын қыстау уақыттарда сол таразға мен Асқар егеміз барып, сияқты қонып кетіп баратқан кезімізде қолымызға 3000 сом теңге еді ол кезде. Теңгеден береді. Ол кезде 3000 теңге деген қазір енді былайша айтқан кезде білмеймін мен қаншаға бағалауға болады. Иә, өте құнды уақыттар еді. Міне оның барын біз ұмытпаймыз еш уақытта. Әрдайым дұға қыламыз, дұғадамыз. Тек қана бұл менің басымдағы ғана жағдай. Ал енді қаншама мына оңтүстік Қазақстан облысында, Тараз, Жамбыл облысында қаншама біз сияқты жігіттерге қолын ұшын созды. Тіпті керек десеңіз, қазіргі таңда Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы Наурызбай қажы Тағанұлы хазіреттің тікелей ұстазы. Сол Өзбекстанға жіберген, оқуға жіберген кісі осы Әл-Айдар ағамыз. Сол себеп болып, сол Өзбекстанда оқып келіп, қазіргі таңда сол шәкірттері тіпті Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасы қызметін лауазымын атқарып жатыр. Алла риза болсын деген келеді. Діни басқарманың нұсқауымен, біздің өкілдіктің тапсырмасыменен кеше дінге қызмет қылған, сондай ауыр совет үкіметінің уақытында дін оқып, елге осы дінді насихаттаған кешегі ізгі имамдарды еске алу. Яғни дүниеден өтіп кеткен имамдарды еске алып, соларға Құран бағыштап, солардың атынан үлкен азан жарысын ұйымдастырып отқан өкілдікке, діни басқармаға үлкен рахмет. Әл-Айдар қажы менің туған ағам, бір ата бір анадан, жаны жайсаң, мінезі көркем, қолы жомарт, сондай бір өте жақсы адам еді. Дінге қызмет қылып, ертеректен Бұхара бітіріп, Ташкендегі жоғарғы оқу орындарын бітіріп, осы дін жолында жүрді. Сонау ертеректе Ұратбек қажы мүфтидің орынбасары наиб мүфти болды. Одан бірнеше жыл Жамбыл облысын басқарды өкіл имам болып. Одан осы оңтүстік Қазақстан облысына өкіл имам, бас имам болып келді. Солай қызмет атқарып жүрген уақытында 53 жасында кенеттен жүректен дүниеден өтіп кетті ол кісі. Құран ислам дінінің негізгі кітабы, сонау ғасырлардан бері қасиетін сақтап, халықты иман жолына ұйыстырып келеді. Бүгінде бұл жастардың имандылық жолына шынайы белгісі дейді ұйымдастырушылар. Бүгін біз осы дін қайраткеріміз, ұстазымыз Әл-Айдар қажы Төлежанұлы имамды еске алып жатырмыз. Еске алу шарасы азан айту жарысымен өтіп жатқан жағдайы бар. Бұл шара әлбетте біз осы діни қайраткерлерімізді еске алу арқылы біздің осы дін саласында қызмет етіп жаңадан қатарымызға қосылып жатқан
din hizmetkerlerine bir jañağı aldına bir gön bir önege bir ülgü tutsun. Yani osu ustazımızdan osunday derecede hizmet atkaratın dengeyge degen olardın da bir maksatı bolsun degen niyet boldu. Kulay kılasa elbette ol kısı olsa bizden ol kısı Kazakistan oblısında bas imam bab hizmet etti. Cene de bizden birimiz mağızda degen meşitlerimizin bir neşesinde hizmet etti. Köp degen şakırtlar terbiyeledi. Olsa Kazakistan Müslümanlar Dini Baskarmasının negizin kalavuşlardın biri. Jeke basım özümden jeke ustazım. Bizden köp degen din artistlerimizin köpüsünün ustazı. Başa atkanda bizden Kazakistan Müslümanlar Dini Baskarmasının törası bas müftiyimizde özünün en alğaşkı olsa din salasındağı en mağızda oquğa olsa Aledar Hacı Tölcanoğlu'nun yoldanması menen oquğa tüskün edim de eskaladı. Yani o kısı da özüne ustaz retinde körüdü. Yani bol kısıdan Allah'tan öte önüge köp. Menin joldasım Amreyev, Amreyoğlu Aledar Tölcanoğlu'na osunday Muhtiyat Dini Baskarma ıymdastırgan şaralarına rahmetimde aytam. O kısı men biz 30 yılda birge otazdastık. 4 bala bir kızımız var. Endi o kısı 2007'de kaytıs bop ketti. Men osu balaşağa men birge kazır birge sürüp atırmız. Na ıymdastırgan kişilerge ülken rahmetimde aytamın. O kısı öte sonday мине заур сондай кісі болған. Енді молда болса да ол кісілер военный кісілер сияқты еді, постоянно үйде тұрмайды, маняха маняха жүретін. Бір жерден бір жерлерге ауыстырып жіберді. Неше жерде тұрдық біз? Ташкентте тұрдық, Келес ауданында тұрдық, Алматыда, Жамбыл облысында, осы Шымкентте де болдық. Сол кісімен бірге жүрдік, әйтеуір бәрі ауыртпалығын көтеріп, сол кісіге әйтеуір өзімнің қолымнан келгенше жәрдемді беріп бірге жүрдік. Айта кетелік, азан сөзінің этимологиялық мағынасы құлақтандыру, хабарлау дегенге саяды. Ал ислам дініндегі анықтамасы шариғат бекіткен арнайы сөздерді айту арқылы намаз уақытының кіргендігін құлақтандыру, хабарлау деген сөз. Бес уақыт намаз бен жұма намазына азан шақыру елдер үшін бекітілген сүннет болып табылады. Гүлназ Асан, Ақжол Рахманқұлов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.